Түркістан облысында коронавирус инфекциясының екінші толқынына дайындалып жатыр. Бұл туралы бүгін өңір әкімі Өмірзақ Шөкеев брифингте мәлімдеді. Оның хабарлауынша, індетпен күреске 2,1 миллиард теңге бөлінді. Бұл қаражат есебінен халықты дәрі-дәрмек және қорғаныс құралдармен қамту көзделген. Өңірде бірнеше жаңа зертхана ашылды. Олар күніне 2000-ға жуық тест жасайды. Сонымен қатар облыс басшылығы 12 жылжымалы медициналық кешен сатып алды. Енді жедел жәрдем қызметін 122 автокөлікпен қамтамасыз ету жоспарланған. Жалпы өңірде 3430 адам коронавирус инфекциясын жұқтырып, 46 науқас көз жұмған. Дәрі-дәрмектер қоры құрылды. Екі айлық қор түгелмен бар деп айтуға болады. Жалпы біздің облыста 557 дәріхана болатын болса, оның 238-мен нақты меморандум түзілді. Сөйтіп сол біздің қордан екінші толқын басталатын болса, сол жерден дәрі алып, жаңағы белгіленген бағамен сол аптектер арқылы сататын боламыз. Ал төсектер бәрі толығымен қамтамасыз етеміз деп біз ойлаймыз. Артығымен дайындалып қойған қазір. Дәрілік заттармен және медициналық бұйымдармен қамтамасыз етілдік. Біз айтатын болсақ, мынау оттегі мен жаңағы қамтамасыз етін аппараттар 337-ге жетті.